Денсаулық демекші, Теміртау мен Балқаш қалаларындағы зауыттар адам денсаулығына өте қауіпті химиялық элементтерді көптеп бөліп жатыр. Бұл туралы Еуроодақтың қаржыландыруымен 2,5 жыл бойы зерттеу жүргізген чех экологтар айтып дабыл қағуда. Олардың мәлімдеуінше аймақта сынап секілді ауыр металдар кей жерлерде 100 есеге дейін көп. Бұның соңы қатерлі ісікке шалдығулардың санын арттырып жіберуі мүмкін дейді шетелдік ғалымдар. Ал жергілікті атқамінерлердің бұған қатысты пікірі қандай? Чех ғалымдарының айтып отырған бұл жаңалығы жұрттың жағасын ұстатты. Еуропаның ең үздік деген зертханаларында қарағандылық 150-ге жуық өнім, соның ішінде жұмыртқа, балық, сүт секілді тағам таңдалып алынып, сараптама жүргізілген. Нәтижесі барлығының құрамында химиялық улы заттардың қалдығы кездесетінін дәлелдеп беріпті. Енді оны жергілікті атқамінерлерге тапсырамыз деп отыр. Сынап жоғары токсинді ауыр металл. Ол адам ағзасына түссе, көптеген ауруларға апаруы мүмкін. Оның ағзада көп уақыт болуы, жаңа туған нәрестелерінің миының жұмысын бұзып, мүгедектікке соқтыруы мүмкін. Осы сияқты зиянды элементтер шамадан тыс көбейіп кетіпті. Аталмыш ақпарды біздің жергілікті экологтар ешқандай да сенсация емес, оны бұрыннан білеміз дейді. Бұл әлде қашан айтылған зерттеулер дәлелдеген дүниелер екен. Тек оның мөлшері осынша көп болады деп ойламадық деп отыр. Зерттеудің тең жартысы біз үшін күтпеген оқиға болғанымен, жартысын әлде қашан білгенбіз. Әсіресе адам ағзасына зияны көп диоксин мөлшері анықталды. Ол адамның иммундық жүйесіне, жүйке жүйесіне әсер етіп, онкологиялық ауруға шалдықтыруы мүмкін. Ал облыстық экология департаментінің мамандары кей қорытындылармен келіспей отыр. Бірақ мұның ойланатын дүние екенін де жасырмады. На сегодняшний день мы знаем, что там ситуация. Бұл сараптаманы жасаған зертхана Қазақстанда тіркелмеген. Теміртауда балалар алаңқайында химиялық заттардың табылғаны дәлелденбеді. Ал жалпылай айтқанда бұл біз үшін берілген дабыл. Сондықтан бұрынғыдан да жіті зерттеулер өткіземіз. Осылайша чех ғалымдарының жүргізген сараптамасы өндірісті қала Қарағандының шынайы экологиялық ахуалын зерттеуге түрткі болғалы тұр. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Еркеулан Тойболдин, CV News, Қарағанды облысынан.